Баршаңызға сәлем, сіздермен Бану. Бүгін кешкі асқа солянка сорпасын жасайтын боламыз. Дәмі өте керемет, қышқылдау және тәбетті ашады. Сорпаны қалауыңыз бойынша қою немесе сұйық қылып жасасаңыздар болады. Мен қарап отырғаныңыздай, мен сұйық қылып жасадым. Ең алдымен суға етімізді салып, қайнағаннан кейін көбігін алып, 1-1,5 сағат пісіріп қоямыз. Ол уақыт аралығында көкөністердің барлығын ашып, тазалап, дайындап қоямыз. Картоп, тұздалған қияр, жуа, шұжық және үккіштен өткізілген сәбізімізді дайындап қойдым. Бөлек табамызға май құйып, үстіне пиязымызды салып, қызарғанша қуырып аламыз. Қызарған уақытта сәбізімізді салып 2-3 минуттай қуырып аламыз. Тұздалған қиярымызды үстінен саламыз, ол жері видеоға түспей қалды. Қияр өзінің қышқылдамын бергендіктен үстіне кішкене қант салдым. Қиярдың суы ұша бастаған уақытта су мен қиярдың суы екеуін араластырып, үстіне құйып шығамыз, қатты қуырылып кетпес үшін. Етіміз пісуге дайын қалған кезде етімізді алып, майдалап, турап қоямыз. Қайнап тұрған суға картопты салып қойдым. Енді бөлек табаға ет пен шұжық екеуін араластырып, шұжығымыз қызарғанша қуырып аламыз. Яғни ол өзінің кептірілген дәмін береді, яғни копченый деп айтамыз ғой. Одан кейін қазанымызға бірінші табамызды саламыз, одан кейін екінші табамызды салып, барлығын араластырып, осы уақытта тұзы мен бұрышын келтіріп саламыз. Лавровый жапырағында салсаңыз болады, жақсы дәм беретін болады. Қақпағын 15-20 минутқа қойып қоямыз. Сол кезде петрушка мен укропты майдалап тураймыз. Зәйтүн, яғни мастиналарда майдалап турап, лимонды да қышқылын беру үшін майдалап турап қоямыз. Мінекей біздің сорпамыз дайын болды. Қалауыңыз бойынша үстіне қаймақ салып ұсынсаңыздар болады. Дәмі өте керемет, қышқыл болып шығады. Өзімізге өте қатты ұнады. Жасап көріңіздер, егер ұнап жатса, маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.